отрыгана, руинда, алдыр, кто был вандардина, руинда, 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 Қызықты той томалағының ішінде болатын бас босатын үлкен шаңырақ болсын. من شر غسق الزخوف
شری نخست بلو خود و می شری خواست دیز خواست بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله أحد الله السمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله السمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله السمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين آمين او жаратқан ең құдіреті мен алла осы күнгі оқыған құран соған біріншіден мұхаммед пайғамбар мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның оның әулетінің сахабаларының әмбиелерін төрт шәрдері шәрпіне бағыштадық сонымен қатар осы оқыған құран сауын алды арнайы молдияралла шәрпіне бағыштадық әмин біз басқа да біздерден құран дәметкен дүниеден лә иллаха илляллах мұхаммад расулаллах кәлима шағадатымен өткен дін мұсылман аруақтарға шәрпіне бағыштадық о жаратқан ием құдіреті меніңді алла осы бақилық қоған пенділеріңді қабір азабынан тозағынан сақтай бер біліп білмей істеген күнә қателіктер болса мағфират кешім жаса жатқан жерлерін жарық топырақтарын торқа түгір имандарын жолыстыр о жаратқан ием әрқайсысына жәннаттан бір бұрын шүйіркіруін нәсіп ете гөр не берсең де қайырмен бер мына бүгінгі бауырларының отбасыларының беріп жатқан құдай садақалары оқытып жатқан дұғалары мынау көптің ниет тілектерін алла тағала сақтасын қабыл ете гөр ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رحيم آمين الله أكبر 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 сарафамыздың басына барып тәуелдік құран бағышталып осының барлығында осы бауырлар өздеріңіз жүрдіңіздер мынау аяқ қолды жер көкке тигізбей сабыр бауырыңыз бойында күтіп ал оныншы күні содан әлі міне ортадағындамыз көппен бітетін шаруа ғой білдіңіздер ма күллі ағайынға сауын айтып жан жақтан ағай туыстар келіп жатыр сөзіңіз болмаса сөйлемей ақ қоюға болады сондықтан сіздерге алла разы болсын деймін мына біліктеріңізді көрсетіп жүрсіздер қай уақытта болмасын осы манада айтып жатырмын ғой осы тақымызды қысып отырдым қаншама жұмыс жасадым алапат жұмыс жасадымды білдіңіз ба мана алпыс көпті хатты бауырым оқып берді ғой сол хаттың текстін мен жасап едім мен сол жерде бір фраза келтірдік қой енді берікбол бауырымыздың басшылығымен білдіңіз ба сосын енді осы да елде бабасын болсын дүниеден өткен бауырларымыз ата бабаларымыз болсын оны жоқтаушы болмайынша ештеңе болмайды оған біреу басшы болу керек қосшы болу керек оны мана айттық берікбол бауырымызды айттық сабыр бауырымызды айттық ерболды айттық жалынды айтып жатырмыз баршаңызды айтып жатқанымыз ғой мыңдар рахмет айналайын жақыттарың түспей жамандық көрмеңдер мынау көптің беріп жатқан батасы қабыл болсын өздеріңізге деген бүгін бір анау дастарханның сәніндей болып мынау ақсақал болды ғой бір қаланың әкімі болып деген оралбек ағамыз ордабек ағамыз оралбек ағамыз дастархан сәніндей ол кісіге де рахмет сосын енді роза бауырымыз роза оспанова так дастарханның сәні болды енді сондай бір өзіндік айтары бар қыздарымыздың ұлдарымыздың келгенінде қуанып жатырмын былай қарап отырсам осы жандарында жүр екенмін мен бірыңғай рас қой енді дұрыс қой әлгі анау сарыағаштан бір үш күн маған сосын хабар келді ойбай келіңіздер деген жаңағы
Ай, жарай, түшкөнү бир жерде табылып, демана берилсе, Кыргызстанда кездештик. Одан болсо да, Алтауга келдиңиздер, төрт күн бир тамаш дем алып деп ойлоймун. Жерди көрдүңүздөр, сууну көрдүңүздөр, калктын пейилин көрдүңүздөр. О жерде керемет чарба. Бөрбай бабабызга сол Алтаудун азаматтарына эки жактарына ас берилди. Ас берилди. Элдин батасын алып кайтты. Билесизби? Бул энди кел жер экен, 300дүн басы бирккен жер экен билесиздер го. Билесиздерби? Мал өрөдүн акеси жакыны, анасы, баласы өлгөн убакытта жаш өспүрүмдөр, ошо төрттөр балдар атка кодуп, сартай баштаган. Сол Булаты Шайкасы эки өзөнүн ортосунда болгон Булаты билебиз деген. Сол жерде 300дүн баласы сол жерде кошулуп биринчи рет сокталган жери го жоңгорлордун билесизби? Сол жерге мына ооз баурларыбыз Беркол баурум, Сабыр баурум багыңызда дагы ошоктон биз да бир эскерчү оротайык. Бөрбай бабабыздын жүргөн жерине, жүрөдөн өткөн жерине деп. Сосын мен айтып оюн мен ой моюнуп алайын, ал жактан зил батпон кой мурабыр деген. Баштай бул жерге куртады го деп. Содан бул кишилердин аманатын орундап, ал жерге барып орнотуп, сонун бул кишилер келе калып, төрт күн конок болуп келди. Атамекен го жалпы казак эми казактын. Анау Абылай ханды оз биенин үстүнө шомулдуруп, ак кийизге салып кан көтөргөн жер. Онун улуттук эл кереметтиги картада караңыздар, карасаңыздар туура Казакстан ортосунда тур го. Сол жан жактан жыйналууга жакын болгон го эми. Жыйналууга сондой жагдай мына. Келди. Мен катта араластым, сосун жана иримди эртип келейин, көрсүн агайыны, мурабын көрсүн, жасап жаткан тиршилигин көрсүн. Казыр баары биткенден кийин окобой сыяктуу. Аскактап бабамыз тур, Бөрбөй бабабыз. Муну элдин бактайышы мына тиге бастыр мына төбөдө. Билесизби? Муну энди кулак эртин тагдырын берген жок. Элдин бактайышына ата айналды. Болгондо төбө. Билесизби? Энди батыраштар жок го элди казыр. Солай го, солдокта. Сондой жагдай айта берсе әңгіме көп. Сондуктан тилейтинем мына умра бириктери үчүн азаматтарга осу ак суудун кыздарына осу рыптагына Бөрбай батырдын алгыс сезимди билдиремин. Амандыкта болуңуздар. Алла тагала сиздер менен биздерди сүйүштөп кездешүүгө жазсын. Батам кабыл болсун. Амандыктарыңызды Алладан тиледим. Амин. Алла. Амин. Энди жогору болмасын. Иә. Роза әпкем Кожанка кайда? Кожа кызым. Кожаны тынчталдырыңдар әйтпесе сөндөп отуруңдар енді. Бизден мына атамдын балалары міндетті ғой жаңағыдай. Біз сіздерге міндетімізді ешкімге шапандан етпейміз. Бір деді. Мәулет қазы аға менен Нұрлан бауырым. Нұрлан бауырым біздің барлығы Бөрбай бабамызға тоңда болып отқан әңгіме бәрі қалған наймандарға таратып бүкіл жаңа қазақстан наймандарына танымал болуға мүмкіндік. Нұрлан болып қалып жүрсін. Мәулет қазы аға ақсақал жау маған сіздің деген ол кісінің жауы. Ал енді Қайрат бауырым ал енді айтылдым ғой өз денсаулығы болмай жүрген сол өзі бел ауырып жүргеннің өзінде де мен сатылап Бөрбайды елге танытуға осының өлеңдері әсер етті. Елдің жұмылуына бұл арада мен 45 айтсам да ешкім ұйымауы мүмкін. Қайраттың бір өлеңі кейде елдің бәрінің жаңағы жүрегін қозғап кетті. Қайрат бауырым аға мына Асанғазы жалайүнивеситет менің курстасымызда да бір шай десіп бекзатының дейді жатып қолдап алыпты. Бізбен бірге жаңағыдай
Баға бере кетіңіз бір жағы, иә. Жерлестеріңіздің, бауырларыңыздың жасап отқан тірлігі бүгінгі сияқты мүмкін. Кетіп отқан саяси қателеріңіз болса, ондайтыңыз. Мына жерлерді дұрыс деп бәрін сынды көтереміз. Алла аман берсе. Роза Спорна. Ақсу мен Қапалы шекарасы қай жерде примерно было? Қазір біз на чьей территории сидим? Ақсу ма или Қапалы ма? Вообще Қапалдікі. А біз қазір Қапалда отырмыз ба? Иә, біз Қапалда отырмыз. Қайтпайды? Құрметті бауырлар, жалпы мына 1991 жылы халық батырлар жылы деп, мен ол кезде облыстық әкімшілікте істейтінмін, халық батырлар жылы деп, именно 91 жылды первый раз мы озвучили. Специальное постановление, принято постановление әкімі Талдықорған облысында халық батырлар жылы деп. И ең бірінші біз үйген таста, білесіздер ғой, үйген таста Қабанбай батырдың тойын өткіздік. Содан президентті күтудеміз Нұрсұлтан Әбішевичті. Ол қазір келеді, қазір келеді, қазір келеді. Сейчас он приземлится. Уже уақыт өтіп бара жатыр. Сол кезде ешқандай, ол кезде сотқы жоқ, ешқандай байланыс жоқ, ешқандай не мынандай интернет пространство деген жоқ. Сөйтсе уже Москвада путч басталған. Иә. Содан тостық-тостық бұрақты Жәнібек Өзбек Әлі Жәнібекович келіп приземлился, как раз я соғысының несі Жолдасбек Мырзатай келді, соның кейін олар үндемеді, біраздан кейін барып айтты, Москвада төңкеріс болып жатыр деп. А ол кезде бізде Елсин келген, Елсин как раз бізде болған. Нұрсұлтан Әбішевич Елсин менеджер, ол кісі Елсин анық талғарға барып, талғардың суына түсіп, әбден ішіп алып, біресе суға түсіп, біресе қайта шығып, суға түсіп, қайта шығып. На него было покушение ұйымдастырмақ болған ресейліктер. Сол жерде именно. Содан әйтеуір Нұрсұлтан Әбішевичтің күшіменен әрең деген доғысын алып шығып, Москваға аман есен әйтеуір жеткізіп, ана путчтан сонда бізге келемады. Бұл 91 жылы, халық батырлар жылы, ең бірінші үйген тастың ана высотасы биіктігін көрдіңдер ғой. Қандай серпантиннің немен соған шығып, сол жерде Қабанбай батырдың деді 980 үй тігіліп, қандай неден. Это было масштабный фильм шыққанының барлығы. Сол ең бірінші халық батырлар жылы, не, батырлар жылы деп, сол жерде было озвучено постановлением әкімі Талдықорғанской области. Это был 91 жыл. Содан кейін уже постепенно кетті Қабанбай батырдікі. Содан кейін ана не ескерді бабамызға. Я балпық, біз енді вообще, мен білмеймін біз жалайырлармен мен наймандар өмір бөлінген емес. Бірақ бір-бірімен айту әбден әзілі қалжығын жарасқан қалық қой. Біреу айтыпты ғой, баласы неде не слушать етеді екен северный неде, өңіреді. Бір күні көрісті екеуі отыр дейді, ойбай менің балам. Орыстан келіншегі келе жатыр деп. Ой, сен оны қайтесің, менің балама өлі найманалыз алайын деп жатыр деп. Сені көгөшіп, орыс сөзіміз бұл еді. Сол сияқты найманалы менің ол әзілі жарасқан ғой, өзің келе жатыр деп. Сондықтан сол Қабанбай батырдан кейін ескелді, барлық ана батырлар жүрі болып біздің Талдықорған облысы кетті. Бірақ никогда Бөрібай батыр туралы аталмаған болатын. Бөрібай батырды вообще көп адам білмейді екен. Ана Қызылағаш көтерілісі болғанда ғана Бөрібай деген неменен сол әгі неге жауға шапқан. Содан кейін барып белгілі бола бастады. Бірақ та сол енді Бөрібайды тірілтіп, Бөрібайды халыққа жеткізіп, Бөрібайды халық батыры жасаған
енді мен қайта-қайта айта беруден жалықпаймын, ол біздің бес бол ғой енді оны. Енді оның жақсының жақсылығын айт, нұры тасын дейді. Иә, нұры таси берсін. Иә, осындай елін сүйген, халқын сүйген, нағыз патриот. Осы біздің кім? Бекбол. Мен айтам ғой, ерданым атайтауын зерттейсің, ананы зерттейсің, мынаны зерттейсің деп, сонымен анау жүзге барып айтып, сол кезде уже барып бітіргеннен кейін ары қарай өзі белгілі болар деп айтамын. Иә, сондықтан бүгін енді сол халыққа танылмай кеткен Бөрібай батырдың міні бүгін несін анау монументі қойдық, ескерткішін қойдық, міні бүгін ас бердік, иә, қан жерде тамыздық. Соныменен енді бүгін как бы логически кішкене несіне жеткен сияқтымыз. Енді осы тойға жан жақтан келіп отырған, осы Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп отырған міні жаста болса міні бас болып жүрген біздің Бекзат бауырымыз. Иә, міне өзіңіз келіп бағандан жақсы бата жасап, бәкең, міне өзіміздің міне Алматының нелері, анау шапырашты секең, иә, Наурызбай батырдың басына түсіп едік қой. Осындай азаматтарымыз отыр. Сіздерге рахмет. Тағы да айтам, ертең құрбан айтымыз қабыл болсын. Бүгін арапа түні ғой, иә? Иә. Міне нағыз қасиетті уақытқа келіп өз айтып отыр. Сондықтан осындай қасиетті шараларымыз көбейе берсін. Әр азаматтың осы жерде отырған шыққан тауы биік болсын. Иә, сіздер барлықтарыңыз осы халқына қалаулы еліне елеулі азаматсыздар. Сондықтан сайдың тасындай. Иә, сіздердің осы жетістіктеріңізге қуанып, әр істеріңізге сәттілік тілейміз. Бөрібай бабамыздың әңгімесі, рухы бізді әрқашанда қолдап жүрсін. Бөрібай! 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 Жалынды енді бәңгі жаңа астаған сырбатырым ғой. Таспаға түсіріп, ана әлеуметтік желі арқылы қалай адам жалынның киносын көріп, осы Бөрібайдың есімін танысып атыр. Ал енді міне қонағымыз арамызда ғайын. Аман болыңыз. Аман болыңыз. Иә. Белгілі азамат, депутат. Алматы облысында да қазір жетісу ауданында. Ағайын. Құрметті ағайын. Мынау бұл енді бір тарихи моменттер ғой. Бұлар елдің баласы дейді біздің бабаларымыз айтпейтін ғой, бірін бірі батырым дейді. Өткендегі өткізгенімізден тарихтар бүгін жоқ. Осындай бабаларымыз дәріптеуіміз керек. Бізді лағатты бастама. Сіздер бәйттерін өткен рахмет. Ақсақалының чатта отырып көріп отырамыз. Осының бәрі менен өзім негізі қарагерей қабылбаймын. Қазір енді Абай облысы дейді ғой. Тарбағатай Ақсуат, сол жердің азаматының тумасымын. Енді Алматыда 40 жыл болды салмасы отырамыз. Жаңағы міне ас беріп құран оқып жатса, бәрі қабыл болсын ниеттердің бәрі. Екіншіден мынау қазір менің түсінгенім Даниярға деп қонағасын бердіріп жатыр. Әкесі Даниярмен тоже бір сазық, 6-шы сазықта бірге депутат болдық. Көкірігі бар жігіт еді. Алланың қолында бар. Шерттан жері жайлы отырғанды қоласым. Қазақтың ауызбіршілігі болсын. Қарап отырсам, жан жақтан ағаларымыз келіп, ақсақалдар енді бізде әлгі атын болса дейді, шауып жүр ел таң дейді қазақтың ауылында. Ұлытаудан келіп жатыр екен, өзіміз жақтан келіп жатыр ма ағамыз. Енді құрмет ағайын туысқандарын бүгін бәріміз енді сол үлкен істің басын алысынқабылсындар ортақ болсын. Бекбол айтам, мен сенің арманың жоқ. Батырың бар, ақының бар, жырауың бар. Сен қолдар ұшырап жатқандарыңызға рахмет. Бәрі айтамын, бәкегіміз бір жағынан шығып,
жүйтет қандарамызды қуаштым, рахмет. Осы айтып қоймақсы да осы асперу керек, асперу керек деп енді. Мен айтқан мен, енді кішкене оспақ өтсетет шығарсың енді. Енді ма ол арат шығарсың емін көмірге. Это невозможно сізге. Бәрі айтам, кішкене, е. Сондықтан енді. Ғани бауырымызға да рахмет айнайын. Қат жүйерді әйтер осы құрмет көрсетіп жатсың мына шағаларға. Әйтер Ғани, Ғани, Сабыр, әйтер ана жақта анау ағамызды айқалатады, жез қызғандағы барғандарын айтады жүргін. Барлықтарыңызға рахмет, денсаулықтарыңыз мықты болсын, барлықтарыңыз үй іштеріңізде тек қуаныш болсын, әрқашан да осындай ауыз бірлікте ұстап нығайып. Бір дастархан рахмет. Құрметті ағайын, бүгін алғыс, сіздерге алғыс айтамыз. Ең бастысы мына үйдегі батыр жеңгелерге, жеңге, осы ағаларымның өзі батыр болып жүргендері жақсы жеңгелер арқасы. Батыр жеңгелерге рахмет. Алла қорғасын. Бұлар сіздердің отбасыларыңыз тек жақсылыққа қуанышқа бейін. Бәрібір айтылған тілек қабыл болсын. Елдеріңіз аман есен жетіп қалыңыздар аға. Міне ұлытаудан, міне Абай ауданынан жер жерден келгендеріңізге ақсақалдар сізге рахмет. Алла тағала ақсақалдарға денсаулық берсін. Мүрет қызаға жүз келгенде шауып жүріңіздер. Бәріміз маған ет қылдық қой. Бөрібай атамыздың таулашып бір күні Бөрібай ағамыз жүз келгенде осы жерге үлкен тойға келейік. Алла қаласа бір бата берсеңіздер біз жол жүрейік. Енді жарым түспей жаңадық көрді. Ер азамат осындайды көрді. Айтып жатырмыз, жетпей атқан жерге. Еде көріп отырмыз, отаптан көріп бұды. Ғани лақтырып атыр, тағы азаматтар лақтырып жатыр ақшаны, шашып. Солай қойын, бар жақсы қой ойда бұрда. Алла, мықты ден саулық берсін. Өмір жасын ұзақ болсын айналайын. Мынау келін екеуің. Алланың арақында мұхаббет бар, шапатында болыңдар. Жақсылық болсын жүрген жерінің бәрінде. Той думанда келісе берік, жолы бақ болсын. Сіздер отыра беріңіздер. Берген рұқсат етсеңіз, мені бір екі ауыз уақытын көп алмай, ғани жолға жүресіңіз. Жаңа жолға шыққан адамның жолын бүгінгі керек қой. Бекеңнің қасында осында Бөрібай ескерткіші басталғалы қасында жүрдім ол басынан. Бекен қайда бармады, кімнің алдына бармады. Үлкен басын кішірейдіп, үлкен кеде барды, кіші кеде барды, әкім кеде барды, қараға да барды. Міне, соның бәріне мен куә болдым. Менің айтпадым мынау сол кезде бір жазылған өлең еді. Соны оқып бере салайын болды. Бағана оқыған өлеңім ішінде мынандай бір шумақ бар еді. Ағады ақсу қалмады қоқап жерім. Ақсудан да шықты ғой бір нәрерім. Бөрібайына берік бол шаппағанда дәл осылай қасқайып тұрар ма едің? Бағана өлең. Енді бір сол кездегі бұқсының алдынан жаңағы Бәкір ағам айтып жатыр. Қазір батыраштар жоқ қойды. Батыраштар бар екен аға. Бар екен. Қазір қазанатты шаппаса да азаматының аяғынан жаңағы шалатын батыраштар сол жатыр қазірде. Сол кезде бір жазған өлеңім ақынның назы немесе көңілде қалған қыжыл дейді. Бұл заман шырмауықтай шиырлаған, өлең жазу осы сәт қиылмаған, қазақ үшін жан қиған қас батырға орталықта бір көше бұйырмаған, көзін ілмей күзетіп тұрғақпаны, әсер етпес ел үшін күн батқаны, әттең әттең ізі жоқ тектіліктің ұсақталып кетті ме ұрпақтары. Ең шетінен батырға көше бердің, әлі талай айтылар өсе келдің, қас батырға төрінен орын берер ұлықтаған ұрпағы өсер елдің. Жақсы емес ау, бітірген жаран ашқан, ақ пен қара өмірде араласқан, Бөрібайдың кітабын бәз біреулер ескерткіштің түбінен ала қашқан. Жаңа дедік, бойменен көгереміз, не жаңа айтыңдаршы көненеміз, біреу таққа отырса атанасын, неге осы жалпымақтай жөнелеміз. Өзге тілде жалпақтап біреу жатқа, мәңгілікке қалардай біреу тақта, о ағайын, біз қалай жаңарамыз. Ескілер ел басқарып жүрген шақта. Содан-содан көңілде қызыл қалған, асқақ еді мүжіліп бұзылдарман. Өтірікке көз жұмып үйренген біз ек сөздің бірі рас, бірі жалған.
Кесем десең ал мынау түрім менің, бәлкім болар бұл менің сүрінгенім. Мен кім едім тәйірі Ілияста, білесіңдер қарауға ілінгенін. Бұл күндерде тарихта жазылады, үлгі болар қарттарым қазыналы. Архивтерде ақтарып біз кеткен соң, ұрпағылар керегін қазып әлі дейді. Ай, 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 ай